Арма, ардақты ағайын, эфирде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламаның жүргізушісі мен, Эльмира Амангелдіғызы, ал студиямызда қонақта Батыс Қазақстан облысы әділет департаменті басшысының орынбасары Өмірәлиев Мұрат Амангелдіұлы. Мұрат Амангелдіұлы, студиямызға қош келдіңіз. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз елбасының 100 нақты қадам бағдарламасы ұлт жоспарының орындалуы турасында болмақ. Соның ішінде 27-ші қадамда елбасымыз атап өткен болатын, осы сот орындаушыларының институтын біртіндеп дамыту, соның ішінде мемлекеттік қызметті біртіндеп қысқарту мәселесі. Осы тақырыпқа байланысты құрметті телекөрермен қоя сауалдарыңыз болса, экранның жоғарғы жағында көрсетілген телефон нөміріне қоңырау шалыңыздар. Эфир тікелей өтеді. Құрметті Мұрат Амангелдіұлы, сізге алғашқы қоятын сауалымыз, осы сот орындаушылардың институты біздің елімізде қай уақытта пайда болды? Сол жөнінде әңгіме қозғап кетсеңіз. Алғашында осы жаңа жеке сот орындаушыларын қалыптастыру, негізінен бұл тарихы терең, 2005 жылдан бастап мемлекеттік деңгейде қозғалып, елбасының өзі тікелей қатысып, Қазақстан Республикасы судьяларын 4-ші съезі өткен болатын, сол съезде елбасы өзі жаңағы дейтін қатысып, өзге елдердің, Франция сияқты басқа да озық елдердің тәжірибесін алмасып, осы біздің елімізде жаңағы жеке сот орындаушылар институтын қалыптастыру туралы тапсырма берген болатын. Содан кейін біртіндеп 2005-2006 жылдары осы жұмыстар үлкен ауқымды жаңағы үлкен конференцияларда, үлкен отырыстарда талқыланып, мемлекет деңгейінде біздің елге қалай енгізу туралы осы мәселе қаралған болатын. Содан кейін 2007 жылы Қазақстан көлемінде жеке осы сот орындаушыларын палатасын қалыптастыру бойынша сот орындаушыларын съезі өтті. Бұл съезде де жаңағы дейтін өзге елдің жаңағы озық тәжірибелерімен алмасу бойынша жаңағы азаматтар шақырылып, жаңағы біздің елде талқыланды. Бұл осы талқылану барысында негізінен айтқан болатын, біздің елде жаңағы дейтін ол алғашында балама түрде, яғни мемлекеттік сот орындаушысы мен жеке сот орындаушылары алғашында бірге жұмыс жасап, біртіндеп бұл институтты бөлу мәселесі қаралды. Кейін 2010 жылы жаңағы заң қабылданып, атқарушылық іс және сот орындаушылардың мәртебесі туралы, сол заңнан кейін 2011 жылы алғаш рет жеке сот орындаушыларына конкурс жарияланды. Осы конкурс барысында Қазақстанның әр облыстарынан сот орындаушылары қатысып, жеке сот орындаушылары лицензияны алған болатын. Алғашында 2011 жылдан басталды. Алғашында жеке сот орындаушылар палатасы болып қалыптасқан жоқ, жеке сот орындаушыларының алқасы болды. Содан кейін біртіндеп 2015 жылы жеке сот орындаушыларының палатасы болып, сот палата жаңағы республикалық деңгейде, содан кейін әр облыстарда палата құрылып, бүгінгінде жұмыстарын осы жүргізуде. Жаңағы дейтін елбасымыздың 100 нақты қадамында 27-ші қадамы тікелей жаңағы әділет министрлігіне қатынасты. Яғни жеке сот орындаушылар институтын біртіндеп дамытып, мемлекеттік сот орындаушыларын жаңағы қысқарту мәселесі жаңағы тапсырылған болатын. Осы бағытта жаңағы әділет министрлігі тарапынан жергілікті жерлерде әділет департаменттері өз жұмыстарын жалғастырып, бүгінгі күнде осы жұмыстар әр облыс көлемінде жүргізіліп жатыр. Рахмет жауабыңызға, Мұрат Амангелдіұлы. Осы орайда сот орындаушылар деп айтып жатырмыз. Жалпы осы сот орындаушылар дегеніміз кімдер? Және оған үміткерлерге қандай талаптар қойылады, қалай іріктеледі, қалай тағайындалады дегендей? Жеке сот орындаушылар дегеніміз, біріншіден бұл Қазақстан Республикасының азаматы, жасы 25 жасқа толған, жоғары заңгерлік білімі бар, және де республикалық палатаға мүше болып енгізілген азаматтар жатады жеке сот орындаушысы болып. Олар негізінен атқаратын қызметтері қандай, сол жөнінде атап өтсеңіз, соның ішінде жаңа мемлекеттік сот орындаушылардан қандай айырмашылықтары бар? Жаңағы жеке сот орындаушысы мен мемлекеттік сот орындаушыларын негізгі атқаратын міндеттерімен олардың жаңағы атқарушылық істі жүргізу бағытындағы қызметтері заңда нақты көзделген, бірақ сонымен қатар өзгерістер бар. Енді біріншіден дейтін, енді жаңағы өзінің атауы айтып отыр, жеке сот орындаушы деген, яғни лицензиясы бар қолында,
және ол өзі заңды тұлға болып құрмай-ақ, бірақ лицензия арқылы өз ісін, өз қызметін жалғастыра алады. Ал мемлекеттік қызметкерлер, мемлекет сот орындаушылар, бұлар дегеніміз жаңағы мемлекеттен қаражат алып және мемлекеттің нақты санатында қызметте тұрған сот орындаушылар болып табылады. Құрметті телекөрермен, осы орайда тағы бір мәрте ескерте кеткіміз келіп тұр. Тікелей эфирде бағдарламамыз жүріп жатыр. Егер қояр сауалдарыңыз болса, экранның жоғарғы жағындағы нөмірге хабарласыңыздар. Бүгінгі келіп отырған қонағымыздың маманның өз аузынан жауап алу мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Енді келесі сұраққа көшсек, осы жеке сот орындаушылары лицензияны қалай алады? Жөнінде айта өтсеңіз. Осы бағытта жасалған бірқатар жеңілдіктер бар. Егер де осы уәкілетті органдарда кемінде 2 жыл жұмыс жасаған, бірақ жаңа теріс қылықтармен жұмыстан босатылмаған, сонымен қатар жаңағы судьялар, жаңа судья болып қызмет жасаған, сонымен қатар жаңағы жоғарғы оқу орындарында, яғни магистратурада судья мамандығын бойынша оқып, сонымен қатар жаңағы ішкі істер органдарында қызмет жасаған, прокуратура органдарында, арнаулы органдарда қызмет жасап, кемінде 5 жыл жұмыс жасап, бірақ теріс қылықтармен жұмыстан қуылмаған, сонымен қатар сол лицензияны алғанға дейін 3 жыл көлем турасында, яғни ешқандай әкімшілік жауапкершілікке, сыбайлас жемқорлыққа тартылмаған азаматтар, бұлар ешқандай емтихан тапсырмай-ақ лицензияны ала алады. Ал жаңағы одан бөлек жаңағы емтихан тапсырып, сонымен қатар әңгімелесу жүргізу арқылы комиссия отырыстарына қатысып, жасы 25-ке толған жоғарғы заңгерлік білімі бар азаматтар өтініш білдіртіп лицензия алады. Лицензия алу үшін негізінен қандай құжаттар жинақтау керек, қайда тапсыру керек, қайда барып жүгінген қажет? Лицензияны беретін өкілетті орган бұл Әділет министрлігі. Осы бағытта егер де азаматтар болса, жеке сот орындаушысына үміткер азаматтар, бұлар жаңағы арыз береді, жаңағы өзінің арыздың нұсқасы бар, содан бөлек жаңағы диплом көшірмесі шандырылған, жоғары заңгерлік білімі бар, одан бөлек жаңағы диплом көшірмесі, жаңағы медициналық орындардан анықтама, яғни бұл дегеніміз жаңағы психо жаңағы диспансерлердің сол бағытта, бірақ бұл анықтама соңғы бір айға тапсырғанға дейін жарамды болуы тиіс. Олар тікелей жаңағы Әділет министрлігіне тапсырылады, не болмаса электрондық портал арқылы тапсырылады. Сонымен қатар бұл жаңағы мемлекеттік жаңағы органдар арқылы өзі қажет жұмыс жасайды, сол органдардың жаңағы жүйелер арқылы жолдай алады. Сөзіңіз аузыңызда, осы орайда көрермендерден түсіп тұрған қоңырау бар екен, соны қабылдап алайық, одан әрмен әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Сіз эфирдесіз, сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Кеш жарық. Кеш жарық. Мен білемін дегенім, осы жеке сот орындаушыларды кім қадағалайды екен? Себебі осы мемлекеттік қызметкерлер қадағалайтын мемлекет бар, ал жеке сот орындаушылар ұрыс соғып деген сияқты, қол көтеріп деген сияқты, осындай заңсыздықтарға барса, кім оларды қадағалап отырады? Түсінікті. Рахмет сұрағыңызға. Рахмет сұрағыңыз түсінікті. Жеке сот орындаушыларды қадағалайтын, жаңа жоғарыда айтып өттім, жеке сот орындаушылары міндетті түрде палата құрамына кіру керек. Жеке сот орындаушыларының палатасы, яғни біздің облысымызда өңірлік палата бар, республика көлемінде республикалық палата бар. Егер де солардың жаңағы атқарушылық істері бойынша соларға бір қандай да бір талап арыз шағым түскен болса, тікелей палатаға немесе әділет органдарына бізге де жолдай алады. Яғни сол жаңа арнайы комиссия құрылып, қаралып, арыз шағымдары палатаға жолданады. Ар жағында палата жаңағы қарап, егер де анықталса, жіберген жұмыс барысында кемшіліктер, сол бойынша шара қабылданады. Жеке сот орындаушылары, мысалға, алдын ала бір тағылымдамадан өте ме? Ол үшін қанша уақыт тағылымдама болады, мысалға, қайда жүгіну керек, сол жөнінде де мағлұмат бере кетсеңіз? Жеке сот орындаушыларының жаңағы олардың өздерінен лицензиясынан бөлек, оларда біріншіден көмекші болады. Сонымен қатар бұл көмекші дегеніміз сол
қасында олардың жаңағы атқару парақтарын орындау кезінде кейбір құжаттарды жаңағы құжаттар жобаларын дайындау немесе жаңағы өндіру бойынша орындарға шыққан кезде оларға жаңағы осы процессуалдық жағдай бойынша көмек бере алады. Ал жаңағы жеке сот орындаушысы боламын деп тағылымдамадан өту үшін олар жеке сот орындаушылар палатасына жүгіне алады азаматтар. Яғни бұл орайда палатаға жүгініп жеке сот орындаушысын кемінде 3 жыл еңбек өтілі бар жеке сот орындаушысынан олар тағылымдаманы өте алады. Тағылымдаманы неге керек ол тағылымдама? Тағылымдама керек жаңағы лицензияны алған уақытта міндетті түрде ол жаңағы тапсыратын құжаттардың ішінде болады. Осындай жаңағы азамат тағылымдамадан өтті или не болмаса өтпеді деген, сондықтан ол міндетті түрде керек. Осы орайда құрметті телекөрермен, тағы да сауалдарыңыз болса, экранның жоғарғы жағында көрсетілген нөмірге хабарласу қажеттігін естеріңізге саламыз. Белсенділік таныта отырыңыздар. Келесі сауалымыз осы аудандарда, ауылдық жерлерде өздерінің кеңселерін ашқысы келетіндерге қандай да бір жеңілдіктер қарастырылған ба? Осы орайда негізінен осы палат тарапынан өте үлкен жеңілдіктер қарастырылған. Негізі жаңағы палатаның өзінің жарғысы бойынша біріншіден палатаға ену үшін 150 мың теңге көлемінде жаңағы төлейді қаражат. Ал аудандық жерлерде бұл қаражаттан босатылған. Сонымен қатар палатаға енгеннен кейін ай сайын жаңағы 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өздерінің жарғысын төлеп отыратын төлемдер бар. Ал ауылдық жерлерде аудан көлемінде 3 ай, ең бірінші жаңағы жеке сот орындаушысы болғаннан кейін 3 ай көлемінде босатылған. Жеке сот орындаушысы осы 3 ай көлемінде төлемей-ақ өз қызметін жалғастыра алады. Жеке сот орындаушыларына осы төлемдер негізінен қалай жасалады? Жеке дегеннен кейін олардың қызметтері қымбаттап кетпейді ме? Және қандай құқықтық актілермен реттеліп отырады негізінен? Жеке сот орындаушыларының жаңағы дейтін қызметіне негізінен өндірілетін соманың жаңағы 3-25% көлемінде жаңағы өндірілетін сомадан төлемақы ретінде алынып отырады. Яғни бұл егер де өндірілетін сома 60 айлық есептік көрсеткіш болса, бұл 25%, ал 60 пен 300 айлық есептік көрсеткіште бұл 20%, ал 60 пен жаңағы 300 бен 1000 айлық есептік көрсеткіште бұл дейтін 15%, 1000 мен 5000 арасында 10%, 5000-нан 10000-ға шейін 3%, егер 8%, егер 20000-нан асса бұл 3% сомадан өндіріледі. Бұл жаңағы негізінен мүліктік жаңағы санаттар бойынша өндірілетін. Ал егер де жаңағы мүліктік емес атқарушылық істер бойынша өндіру, бұл дейтін жаңағы жеке тұлғаларға 50%, заңды тұлғаларға 100% сома көлемінде өндіріледі. Бұл дегеніміз енді мүліктік емес деген санат, бұл дейтін бізде мынандай атқару парақтар болады. Жаңағы кейбір үйлерді бұзу, не болмаса кейбір жер телімдерін босату, осы не болмаса кейбір міндеттерді атқару парағы негізінде орындату, осы сол уақытта осындай шаралар жүргізіледі. Осы Батыс Қазақстан облыс аумағында бізде қанша жеке сот орындаушылар бар, қанша мемлекеттік сот орындаушылар бар? Қазіргі кезде олардың қызметі қалай жүзеге асып жатыр? Негізінен біріншіден мемлекеттік сот орындаушыларын тоқтайтын болсақ, яғни облыс көлемінде бізде нақты 64 сот орындаушысы болу керек болса, бүгінгі күнде жаңағы жұмыс істеп жатқан 54 сот орындаушысы бар. Бұл жаңа мемлекеттік, ал жеке сот орындаушылары облыс көлемінде 34. Яғни біздің облыс орталығында, Орал қаламызда 25 сот орындаушы, Бөрлі ауданында 4, және де 5 ауданда бір-бір сот орындаушыдан. Әлі де мүмкінде басқа да аудандарды сот орындаушылармен толтыру бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Біздің тарапымыздан жаңағы өкілетті орындармен кездесулер ұйымдастырылып жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдарына мағлұматтар беріп, жаңағы қалай жеке сот орындаушысы болуға мүмкіндік бар, қандай оларға жеңілдіктер жасалған, осы бағытта жұмыстар жасалып жатыр әділет департаментінде. Сот орындаушылары қызметтерін атқару үшін қандай құжаттар қажет болады негізінен? Қандай құжаттар көрсету керек оларға? Сот орындаушылары
қызметін ең біріншіден жаңағы мемлекет пен жеке сот орындаушылардың арасында егер де 2016 жылдың 1 қаңтарына дейін балама түрде болған болса, яғни жеке сот орындаушыларда, мемлекеттік сот орындаушыларда балама түрде барлық атқару парақтарын бірге іске асырған болатын. Бірақ заңға өзгерістер енгізіліп, осы 1 қаңтардан бастап жаңағы дейтін жеке сот орындаушылары, яғни олар мына келесі мәселелерді жүзеге асыра алмайды. Бұлар дегеніміз біріншіден мемлекеттен өндіру, сонымен қатар жаңағы мемлекетке қатысу үлесі бар жарғылық капиталында енді 50%-ден астам жаңағы заңды тұлғалардан, жаңағы монополия субъектілерінен, сонымен қатар жаңағы мемлекеттің мүддесі үшін өндірілетін жаңағы айлық есептік көрсеткіші мыңнан асқан сомаларды мемлекеттік сот орындаушылар өндіреді. Сонымен қатар мемлекеттің тарапына өндіру, яғни конфискация дейміз, жаңағы тәркілеу жұмыстарын оны жеке сот орындаушылар өндіре алмайды. Осылардың барлығын мемлекеттік сот орындаушылар өндіреді, ал қалған іс-әрекеттерді жеке сот орындаушылары жүргізеді. Рахмет жауабыңызға. Бізге берілген уақыт шектеулі, тәмәмдала келіпті. Оны операторларымыз хабарлап жатыр. Біздің шақыртуымызды қабыл алып, қонаққа келіп, осылай сұрақтарымызға, телекөрерменнің біздің көкейіміздегі сұрақтарға жауап бергеніңізге, уақыт тапқаныңызға көп-көп алғысымызды білдіреміз. Құрметті телекөрермен, осымен біздің бағдарламамыз тәмәмдала келді. Елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асырудағы көптеген атқарылатын жұмыстар әлі де алда. Соның ішінде Батыс Қазақстан облысында біртіндеп осы мемлекеттік қызмет сот орындаушыларының жұмысында қысқарып келе жатыр. Алда бұл жұмыстар өз ретімен жақсы жүзеге асады деп ойлаймыз. Сіздермен бірге болған мен Эльмира Амангелдіқызы, амандықта жүздескенше.